Армысыз көрермен, эфирде жаңалықтар. Жарияшы мен Алия Зинабдин, сурдаудармада Самал Жантемір. Алдымен аңдатпа. Қыстың басы қатты, аяғы қалай болмақ. Екібастұздағы біраз үйге енді ғана жылу беріле бастады. Жезқазғандықтар бой жылыта алмай қойды. Қазақмысқа қарайтын энерго орталық бүгін ғана штаттық режимге көшті. Жеті ғазынан түгелме қазақ. Тазымен төбетті сақтап қалу үшін арнайы заң жобасы әзірленді. Бүгін Екібастұздағы барлық көп қабатты үйге жылу берілді. Премьер-министрдің орынбасары Серік Жұманғарин осылай деп мәлімдеді. Ол кешелі бері шаһардағы апатты орындарды аралап, жағдайды көзбен көрген, қазіргі атқарылып жатқан жұмыстарда назарда. Ал облыс әкімі Екібастұзды жылумен жабдықтау жүйесінің жай-күйіне техникалық аудит жүргізілетінін айтады. Прокурорлар сот алды тергеуді бастады. Кеше ғана тапты, оны ең үлкен судың кету жерін. Қазіргі уақытта бүкіл жұмыстар сол жерге қазір айналып, 39 бригада, оның ішінде 214 адам қасымыздағы бүкіл қалалардан Қарағанды, Бозшакөл, Қазақмыс, Саяқтың өзінің өкілдері жұмыста жасап жүр қазіргі уақытта. Бүгін әбеттен бастап Машқұр Жүсіп деген қалған 17 көп қабатты үйлерінен бір аманат партиясының енді ғимаратын қазір әбеттен бастап қосады. Бүгін кешке дейін осы көп қабатты үйлер бүкіл қосылатын болады. Бүгін Екібастұзға жылу берілсе, ертең үйлерде жылу болады. Қазір жан-жақтан келген мамандар күн-түндемей жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Дәл қазіргі ахуал қандай, жергілікті билік не дейді? Екібастұзда жүрген әріптесім Ақмарал Есімхановадан білейік. Ақмарал, қайырлы кеш, кешіміз болып та қалды ғой. Не дейсіз? Қандай жаңалық бар? Қарлығеш әріптестер, жедел штабтың соңғы мәліметтермен бөлісе кетейін. Бұған дейін мамандардың айтуынша сағат 18:00-ге қарай 52-ші орталық жылу пунктіндегі ақауды жою үшін бір магистраль жылу желісінен ажыратылған болатын. Яғни бұл апатты жою бойынша жұмыстар бір сағаттың ішінде, яғни сағат 7-ге қарай аяқталады деп уәде етілген. Бірақ енді өзіміз көріп тұрғандай сағат 19:00-ден асты, бірақ жағдай өзгерген жоқ. Яғни негізгі апат табылған Машқұр Жүсіп көшесінің бойындағы 17 көп қабатты үйде әлі де болса жылу жоқ. Мамандардың айтуынша жұмыстар біраз созбалаңға созылған. Жөндеу жұмыстарын тиісті деңгейде атқару үшін қазіргі уақытта жылу жүйесінен 149 көп қабатты және 114 жекеменшік үй ажыратылған. Мамандар жалпы бұл уақытша құбылыс деп отыр, себебі қазіргі уақытта көп қабатты үйлердің үй ішілік жылу желілерін жылыту және жібіту жұмыстары қызу атқарылып жатыр. Арада бірнеше сағат ішінде жағдай өзгеріп қалуы мүмкін. Еске сала кетсе, кеше бүгін Екібастұз қаласына жан-жақтан білікті мамандар жұмылдырылды. Қазіргі таңда 40-тан астам жұмыс бригадасының құрамында 250-ден астам білікті маман еңбек етуде. Олар күн-түн демей тырысып жатыр. Енді мамандардың айтуынша жағдай бірнеше сағаттың ішінде өзгеруі керек. Әзірге бар ақпарат осы. Сонымен қатар қазір уақытта алдыңғы тікелей эфирде хабарлап кеткенімізде үкіметтік топ мүшелері жұмыс істеп жатыр. Олар әлеуметтік нысандардың жағдайын, тұрғындардың жағдайын қадағалап жатыр. Арадағы сағаттарда ақпаратты жаңартып бөлісетін боламыз. Әріптестер. Рахмет, Ақмарал. Қазіргі уақытқа дейінгі Екібастұздағы ахуал осындай екен. Қақаған аязда жылусыз қалған Екібастұз қаласында жағдай тұрақталып келеді. Бүгінгі таңда әлеуметтік нысандарда температуралық режим қалыпты деңгейде. Жылуға қосылған көп қабатты тұрғын үйлердің саны артқан. Ең бастысы Мәшһүр Жүсіп көшесіндегі 17 үйді жылудан ажыратқан құбырдағы ақаулар анықталды. Қазір барлық күш сол апат салдарын жоюға жұмылдырылып жатыр.
Қыстың көзі қырауда мұз құрсанған Екібастұз қаласының жағдайы ешбір сын көтермейді. Жылу электр орталығындағы апатқа байланысты 689 көп қабатты, 5672 жекеменшік тұрғын үй, мыңнан астам нысандар жылумен қамтудың төменгі параметріне көшірілді. Жүйені қатырып алудың алдын алу мақсатында 149 көп қабатты үйді, 114 жекеменшік үйді, 15 әлеуметтік нысанды жылудан ажыратуға тура келді. 30 градус аязда қала тұрғындары жылусыз отыруға мәжбүр болды. Негізгі апатты табуға 2 тәулік кетті. Ал жергілікті билік жылыту пункттерін ұйымдастырса, волонтерлар жылытқыш құралдарын таратумен айналысты. Тұрғындар арасында жылыту пункттеріне келіп жатқандар өте аз. Кешегі күннен бері 10 шақты адам ғана келді. Біздің жылыту пункттеріміздің көбі әлеуметтік мекемелерде орналасқан. Қазір шамамен 4000-дай адамды сыйдыруға толық мүмкіндік бар. Қиын қыстау кезеңде қала тұрғындары да қол қусырып қарап отырған жоқ. Оксана Безрук бірнеше күн бойы жұмысшыларға ыстық шай тасып жүр. Айтуынша, өзі тұратын Мәшһүр Жүсіп көшесіндегі 60 үй толық апатты жағдайда тұр. В данный момент такая очень аварийная ситуация. Бізде қазір өте күрделі жағдай қалыптасқан. Жертөлеміз мұз болып қатып қалды. Ол жылу желілері, кәріз жүйесі, суық су мен ыстық су. Бізге бригада көмекке келді. Үй тұрғындары бастама көтеріп, жұмысшыларға қолдау көрсетіп жатырмыз. Әйелдер тамақ жағынан көмектессе, ер адамдар барлық жұмыстарға атсалысуда. Шаруа өте қауырт, материал жағынан тапшылық бар. Коммуналдық апатқа байланысты Екібастұзға арнайы келген жұмыс тобы әлеуметтік нысандарды аралап, тұрғындармен кездесті. Екібастұз қаласының тұрғындары үшін арнайы жүйе іске қосылған. Қақаған аязда жылусыз қалған қала халқына жылытқыш құралдар тегін таратылып жатыр. Сонымен қатар барлық келтірілген шығын өтелетін болады. На сегодняшний день бүгін біз жағдайды толығымен тұрақтандыра аламыз деп ойлаймын. Әлеуметтік нысандардың бәрін аралап шықтық. Ауруханалар мен перзентханада температуралық режим қалыпты деңгейде. Көп қабатты үй тұрғындарымен байланыстамыз. Тұрғындар жөндеу бригадаларына белсенді түрде көмек көрсетіп жатыр. Жылумен қамту жүйесінде жылу бар, тек кей жерлерде циркуляция болмай тұр. Апатты жоюға 40 бригада жұмылдырылды. Екібастұзға Павлодар, Астана, Қарағанды, Петропавл қалаларының жылу берушілері, сантехниктері келді. Олар уақытпен санаспай жұмыс істеп жатыр. Кеншілермен энергетиктер шаһарының қалыпты өмірге тезірек оралуына үлес қоспақ. Қарлығаш Қасиетова, Жеңіс Темірболат, Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар облысы. Елдегі жылу энергетикалық орталықтардың иелері нысанды мемлекет меншігіне қайтару кезінде бұған дейінгі шығындарды өтеуге тиіс. Мәжіліс депутаты Ерлан Саиров осылай дейді. Ал Екібастұз жылу энергия жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрылтайшысы Александр Глебанов жылу энергетикалық орталығын мемлекетке 1 теңгеге сатуға әзір екенін мәлімдеген. Депутат кәсіпорынды иелікке алған кездегі жағдайы мен қазіргі ахуалды салыстырып, айырмашылығын кәсіпорын иесінен талап етуді жөн санайды. Сондай-ақ Глебанов Екібастұз тұрғындарының шығындарын өтеуі қажет деп есептейді. Қазақстанның азаматы болғандықтан Клебанов егер осы нысандарды мемлекетке қайтаратын болса, ол халыққа және мемлекетке қандай зиян болды, сол зиянның барлығын өтеу керек. Екібастұздың халқына хотя бы жаңағы моральный ущерб төлеу керек. Ал Жезқазған жылу электр орталығы штаттық режимге көшті. Бұл туралы қалалық әкімдіктің ресми парақшасында жарияланды. Қазір қазандықтарды жөндеу жұмыстары аяқталған. 4 қазандық пен 3 турбоагрегат жылу беріп тұр. Тағы 1 қазандық резервте. Жылудың мөлшері бекітілген температуралық кестеге сай. Орталықта 8 қазандық бар. Нысан 50 жыл бұрын пайдалануға берілгендіктен жылына 2-3 қазандық ағымдағы және күрделі жөндеуден өткізіледі. Жылда жылыту маусымында 5 қазандық қосылатын, биыл жөндеу жұмыстарының кешігуі салдарынан 1 қазандық желтоқсанның ортасында дайын болмақ. Дегенмен халық үйлердің әлі толық жылмағанын айтады. Мамандар болса, қазандықтар енді қосылғандықтан жылу біртіндеп жетеді деген пікірде. Сондықтан әліптің артын бағуға тура келеді. Қыстың сызы біз ғана емес, біраз елге салмақ болып тұр. Әлемнің көптеген аймағында күн суытып, әбігер көбейді.
Ақшта алапат дауыл соққан, 9 штатқа қауіп төнді. Ал Бразилияда тоқтаусыз жауған нөсер лай көшкініне ұласты. Су портты бұзып кеттім. Ливанда да жолдарда су шайып, үйлер су астында қалды. Әлемдегі ахуалды әріптесім Мақпал Сержанқызы баяндайды. Ақштың оңтүстігінде ауарай тосын мінез танытты. Елдің бір қатар өңірінде екпінді жел соғып бұршақ жауған. Салдарынан 11 адам зардап шекті. 9 штаттың миллиондаған тұрғынына қауіп төніп тұр. Күн райының қолайсыздығынан әсіресе Лузиана, орталық Миссисипи және Алабама штаттары әбігерге түсті. Төтенше жағдайлар қызметі тұрғындарға сақ болуға және көлікпен алыс жолға шықпауға кеңес берді. Бразилияда төпелеп жауған нөсер соңын көшкінге ұласып, елдің темір жол және көлік қатынасы тежелді. Бірнеше жүк көлігі батпаққа батып жүре алмай қалған. Салдарынан Паранагуа қаласындағы порттан жүк тиеу қиындады. Бұл жерден көбінесе астық өнімдері шетелге экспортталады. Ауа-райының қолайсыздығынан жергілікті компаниялар шығынға батты. Қазір лай көшкіні көрші провинция Антонинаға жетті деген мәлімет бар. Синоптиктер әзірге жауын-шашын қашан тоқтайтынын нақты айта алмай отыр. Ливанда да су тасқыны болды. Толассыз жаңбырдан Джуния қаласын су басып, ірі жолдар шайылып кетті. Жергілікті полиция бір адамның көз жұмғанын хабарлады. Көптеген қалаларда жиналған суды ағызып жіберетін арықтар жоқтың қасы. Тасқын салдарынан көлік қозғалысы тоқтап, адамдар әбігерге түсті. Гавайиде Мауна-Лоа жанартауы 40 жылдан кейін оянды. Халықаралық агенттіктердің хабарлауынша, әлемнің ең ірі жанартауынан бірнеше күн қатарынан лава атқылап жатыр. Жергілікті геология қызметінің деректеріне сүйенсек, әзірге жақын маңда орналасқан тұрғындарға қауіп төніп тұрған жоқ. Дегенмен билік өкілдері жақын жердегі елді мекендердің тұрғындарына сақ болуды ескертеді. Айта кетейік, Мауна-Лоа алғаш рет 1843 жылы оянған. Жанартаудан 30 рет лава атқылаған екен. Келесі жылдан баста парашютты өзіміз жасаймыз. Қажетті технология мен материалды француздар береді. Әрі еуропалық компания біздің елде алып электростанциясын салуға ниетті. Бұл көп келісімнің бір сыпырасы ғана. Мемлекет басшысының Францияға жасаған ресми сапар аясында Астана мен Париж арасында миллиардтаған доллардың келісімі бекіді. Қазақ басшысы Франциямен және жалпы Еуропамен арадағы қарым-қатынаста нығайтатынын айтты. Сосын осы елдің дәулетті тобын Қазақстанға инвестиция құюға шақырды. Ал инвестицияға өзім кепілдік беремін деді. Қорған Қонысбайұлы рет-ретімен. Парижде 5 корольдік алаң болса, соның бірі осы Вандом алаңы. Бұл ауданда көне сарай көп, соның бірінде тұрмыз. 1710 жылы салынған мына ғимаратта қазақ басшысы француздың ең ірі деген компанияларының басшыларымен кездесті. Қазақ президентімен әуелі Электрик де Франс компаниясының бас директоры жеке жолықты. Лю Гремонмен кездесуде атом энергетикасына озық технологияларды енгізу жайы қаралды. Бұл тақырып Урану компаниясының басшысымен де талқыланды. Француздар атом энергетикасын жетік меңгерген пайдасында көріп отыр. Сондықтан мұндай жобаға үрке қараудың қажеті жоқ дейді. Президент Токаев көміртегі бейтараптылығына қол жеткізу туралы мәлімдеме жасағанын білеміз. Әрі Қазақстанда атом энергетикасы жиі айтылатын болды. Бұдан қорықпау керек. Мен французбын. Біздің елде 19 атом электр станциясы, 28 ядерлық реактор бар. Біз осы станциялардың жанында тұрамыз. Олар қауіпсіз, жақсы жұмыс істейді. Атмосфераға тастайтын улы газ да аз. Сондықтан мұндай жобадан қауіптенбеу керек. Бұл Франсуа Жақ есімді бизнесмен. Компаниясы техникалық газ өндірумен айналысады. Қазақстанмен бұрыннан байланысы бар. Біздің елде 120 миллион евро болатын бірнеше жобаны жүзеге асырған. Еуропаның және бір алыбы Алстом. Директорлар кеңесінің төрағасы Анри Пупар Лафарж да қазақ басшысымен жеке кездесуге келді. Алстом жақын арада Қазақстанда электровоз бен оған қажетті жабдық шығармақ. Бұған 50 миллион евро инвестиция құяды. Әрі Астана, Алматы және Жамбыл мен Түркістанда сервистік орталықтар ашсақ дейді. Тараптар келісті, құжатқа қол қойылды. Францияның портфелі қалың, шоқтығы биік және бір компаниясы Total Energies. Әлемде мұнай мен газ өндіру бойынша төрттікке кіретін алпауыт.
компанияның директорлар кеңесінің төрағасы, әрі бас атқарушы директоры Патрик Пуянны Қазақстанға 12 миллиард доллар инвестиция құйған, әлі де құя бермек. Балқаш көлінің маңынан қуаты 1 гигаватт болатын жел электростанциясын салуға ниетті. Нысан шамамен 2026-2027 жылдары пайдалануға беріледі. 1 гигаватт станция ол біраз қуаттылығымен жұмыс істейтін станция, әрине ол біраз көмек береді. Бірақ бұл тек қана электр қуат шығарады, жылу энергиясын шығармайды. Алыстағы Франциямен алыс-беріс азайған емес. Биылғы 9 айда екі ел арасындағы тауар айналымы 12%-ға өсті. Бізде 170-ден астам француз компания жұмыс істейді. Бұл сан әлі өседі. Жетекші компаниялардың басшыларымен жалпы кездесуде қазақ басшысы серіктестіктің аясын кеңейте береміз деді. Біз ортақ экономикалық және саяси мүдделерімізді одан әрі ілгерілету үшін Франциямен және жалпы Еуропамен арадағы қарым-қатынасты жолға қойғымыз келеді. Франция 2005 жылдан бері Қазақстан экономикасына жалпы көлемі 17 миллиард доллар инвестиция салды. Сөйтіп, біз үшін ең ірі 5 инвестордың бірін айналды. Жиында мемлекет басшысы қауіпсіз әрі тұрақты инвестициялық орта қалыптастыруға кепілдік беремін деді. Мұнысы дәулетті топты елге шақырғаны, бизнес ахуалды жақсарту үшін қажет болса, заңнамаға өзгеріс енгізіледі. Алдағы 7 жылда біз 150 миллиард доллар тікелей шетел инвестициясын тартуды жоспарлап отырмыз. Қазақстан инвестиция салу жөнінен Орталық Азиядағы ең тартымды ел болу үшін инвестициялық саясатымызды үнемі жетілдіріп отырамыз. Қазақстан француздарды немен қызықтыра алады? Бірінші, географиялық орнымен, сосын әрине табиғи байлығымен. Ресурстар қоры бойынша әлемде 6-шы және тау-кен өндірісінің жалпы көлемі бойынша 10-шы орындамыз. Мемлекет басшысы француздарды сол табиғи байлықты барлау ісіне шақырды. Үкімет қажетті қолдау көрсетуге дайын. Біз компаниялар өздерінің озық тәжірибелерін, ноу-хауын және жаңа технологияларын әкелеттеп үміттенеміз. Әлем бұрыннан бәсекеді, қазір тіпті күшейе түсті, қақтығыс көбейді. Мұндайда дұрыс саясат жүргізіп, бағытыңды айқындап отыру маңызды. Бұл сапардың мәні де сол, елге олжа келетін жаңа жолдар іздеу. Әйтеуір жақсылықтан үміттіміз. Себебі тек экономикалық бағыт бойынша қазақ пен француз осы жолы құны 3 миллиард доллар болатын 25 құжатқа қол қойды. Соның бірі әуе қатынасына қатысты. Airbus пен қарым-қатынасымыз өте жақсы. Бізде көп ұшақтарды алып отырмыз. Осы 25 жылға дейін 28 жаңа ұшақ алайын деп отырмыз Airbus. Ол негізі 51 ұшақ аламыз. Ол 28-і Airbus болады, қалғаны Boeing болады. Сосын біз айттык, жаңа сонымен шектелмей, бізде соны қарайтын орталық, сервис орталығын ашу керек сізде. Өйткені жаңа Қазақстан емес, бүкіл сол Азия мемлекеттеріне қарайтын болады. Тек әуе емес, Франция біздің елмен теңіз арқылы да қатынас жасауға мүдделі. Транс-Каспий бағытын дамытуға атсалысамыз деп отыр. Еуропаның идеологиясы осы жолды дамытуға бізді көмектесуге дайынбыз, бізді қаржы салуға дайынбыз. Сол себептен осы жолды дамытсаңдар, бізді инфрақұрылымға ақша салуға дайынбыз деген. Қазақ пен француз құрылыста да бірігіп жұмыс істейді. Бұл ел бізге материал шығаратын жоғары технологиясын ұсынады. Сөйтіп, іргедегі көршіміздің құрылыс заттарын импорттауды азайтамыз. Технологияларын аламыз біріншіден, екіншіден жаңағы өздерінің линияларын бізге қоймақшы деген ойлар бар. Қазіргі кезде ішкі нарықта біздің сапамыз және де неміз бірінші орында, бірақ объемдарымыз аз болып тұр негізі. Технологияларым шамам жетпей жатыр. Өйткені біздің нарықта Қазақстан елінде қазіргі кезде Ресейдің көптеген заттары көп болып тұр. Сондықтан бізге конкуренциялық жағдай болу үшін біз негізі жаңағы осы Сапрема деген компаниямен келісім шартқа қол қойып, солардың технологияларын алып, өзіміздің тауарларымызды үлкейтіп, сондықтан сондай ойымыз бар енді. Біріншіден енді Қазақстан рынкін жабамыз, келесі ойымыз Еуропаға шығу. Енді бір келісім әскери салада бекіді. Бұдан былай десанттарға керекті парашютты өзіміз жасаймыз. Оған қажетті материал мен технологияны Франция береді. Сөйтіп, келесі жылдан бастап парашютты сырттан сатып алу тыйылмақ. Бастысы, бұл келісім бізге ұлттық қауіпсіздік үшін маңызды.
Ержан мырза, бұған дейін біз парашютты кімдерден алып келдік? Ресейден алдық. Келесі жылда французбен бірге шығарамыз. Яғни ол кезде импорт мүлдем жойыла ма? Жойылады. Жылына қанша парашют шығарасыздар? 1800. Қазір жылына қанша шығарып отырмыз? 20 штук. Қалғанын Ресейден әкелеміз. Қалғанын Ресейден алдық. Қазақ басшысының Парижге сапары ауқымды болды. Келіссөздер өңірге дейін жалғасты. Мұндағы мақсат елге қаржы тарту, кәрі құрлықтағы жетекшелмен байланысты дамыту. Осы мақсатта Қазақстанда Францияның сауда өкілдігін құру ұсынылды. Мына сарайда қазақ пен француз миллиардтардың келісіміне қол қойды. Осы жерден шыққанда алдымыздан толған айдың бейнесін көрдік. Бұл қазақ үшін жақсылықтың нышаны. Әрі бізде айын оңынан туысын деген сөз бар. Екі ел арасында қатынас осы ұғым аясында өрбісе дейсің. Қорған Қонысбайұлы, Айдос Меделбеков, Бақытбек Нұртаев, Президент телерадио кешенінің көмегімен Франция, Париж. Ресми сапар аясында мемлекет басшысы Франция Сенатының төрағасымен кездесті. Қасым Жомарт Тоқаевты Сенат ғимаратының ауласында Жерар Ларше қарсы алды. Кездесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев Парижге жасаған ресми сапары екі ел арасындағы көп жақты ынтымақтастыққа тың серпін беретінін атап өтті. Сосын парламентаралық байланысты нығайту керек деді. Осыған байланысты Қасым Жомарт Тоқаев Сенат спикерін Қазақстанға сапармен келуге шақырды. Өз кезегінде Жерар Ларше елімізде жүргізіліп жатқан саяси және экономикалық реформаларды жоғары бағалады. Қазақстан мен Франция арасындағы ынтымақтастықты дамыту үшін өзара белсенді әрекет жасауға дайын екенін жеткізді. Кездесу соңында Президент Франция Сенатының құрметті қонақтар кітабына қолтаңбасын қалдырды. Премьер-министр Әлихан Смайылов инвестициялық ахуалды жақсарту жөніндегі кеңес отырысын өткізді. Жиында салықтық әкімшілендіруді одан әрі дамыту бойынша ұсыныстар қаралды. Оған Қазақстанда кіреттелген ақш, Британия, Еуропалық одақ, Канада елшілері мен Америкалық сауда палатасының атқарушы директоры, ірі бизнес және орталық мемлекеттік органдардың өкілдері қатысты. Отырыс аясында салық саясатының тиімділігін арттыру, жаңа салық кодексін даярлау, сондай-ақ отандық және шетелдік кәсіпкерлер арасындағы бизнес байланысын нығайту мәселелері талқыланды. Жиын соңында Әлихан Смайылов барлық ұсыныстарды тиісті мемлекеттік органдарға тапсырып, пысықтайтынын жеткізді. Қостанай облысының Аманқарағай ауылында жаңадан салынған дәрігерлік амбулатория ашылды. Іргесіндегі Новожайын елді мекенінде орталықтандырылған ауыз су желісі жеткізілді. Ал Әулиекөлде өрттен зардап шеккендер қоныстанған Бірлік шағын ауданында балабақша құрылысы басталды. Тілсіз жаудың тауқыметін тартқан аудандағы игі өзгерістер жайлы тілшіміз айтсын. Әулиекөлде 90 үй бас аяғы 2 айдың ішінде тапсырылып, бүгінде тұрғындар қоныстанып үлгерген. Енді әлеуметтік нысандардың құрылысы басталмақ. Алдымен шағын ауданда 280 орындық балабақша салынады. 2 ай бұрын осы аумақта толасы жаңбыр, одан қар жауды. 91 үйдің 12-сінің ауласына ғана су кірді. Баспаналарды су басқан жоқ. Іргетасын құярда оның бәрі ескерілді. Балабақшада солай салынады. Тасқыннан қауіп жоқ, айналып өтеді. Ендігі сіздердің міндеттеріңіз құрылысты сапалы жүргізу. Әулиекөлге таяу елді мекендердің бірі Аманежинге орталықтандырылған ауыз су желісі тартылды. Мұндағы 600 абоненттің тең жартысына су құбыры ішке кіргізілген. Өңір басшысы өзі үйлерге кіріп оған көз жеткізді. Бұл ауылда осы күнге дейін кілең ащы су скважинаға сақта бәрі де қиын болған. Енді міне Ал мынау Аманқарағай ауылында жаңадан салынған дәрігерлік амбулатория, заманауи жабдықтармен жарақталған медициналық мекеме бір ауысымда 50 адамды қабылдайды. Сондай-ақ Аманқарағайда дене шынықтыру, сауықтыру кешенінің құрылысы жүргізіліп жатыр. Бұл нысан алдағы жылдың сәуір айында тапсырылуы тиіс. Мемлекет басшысы жақында ауылдық аумақтарды дамыту тұжырымдамасы туралы жарлыққа қол қойды. Бұл жаңа мүмкіндіктерге жол ашады дейді облыс әкімі. 26 қарашада айттым, жаңа президент қол қойды жарлыққа арнайы. Концепция дайындалғаннан кейін ауылдардың дамуы қаржы бұрынғыдан да көп көлемде бөлінеді. Жоғарыда айтылған нысандардан тыс Әулиекөлде осы жыл аяғына таман инсульт орталығының құрылысы басталады. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24.
Абай облысы Жарма ауданының Қапай Батыр ауылында 100 орындық жаңа мектеп ашылды. Елді мекендегі оқушылар бұған дейін жарты ғасыр бұрын салынған ескі ғимаратта оқып келген еді. Білім ордасын тұрғызуға облыстық бюджеттен 500 миллион теңге бөлінген. Тілшіміз Азамат Қасым баяндасын. Жаңа мектептің салынуын тағатсыздана күткендердің бірі көп балалы Жанар Нұрбақыт. Күтетін жөні де бар. Үйткені үш баласы мектеп оқушылары. Ауылымызға осындай үлкен керемет мектеп салынып, балаларымыз да, бүкіл ата-аналар да, ауыл тұрғындары да қатты қуанышта. Бұрын осы мектепте өзім негіз ескі мектептің түлегі болғам. Қазір балаларым жаңа мектепте, барлық жағдайлары жасалған. Барлық жағдайы жасалған, жарқыраған жаңа мектепке қазір оқушылар қуана-қуана келеді. Біз осында күреске және де волейбол, футболдарға қатысуға келеміз. Біз осындай жаңа мектеп ашылғанына қуаныштымыз. 2003 жылы 9 жылдық мектеп қайналған білім ордасында 85 оқушы білім алады. 18 мұғалім сабақ береді. Бұған дейін оқушыларымыз ескі ғимаратта білім алып келді. Ол ғимаратымыз 1975 жылы салынған болатын. 100 орынға арналған мектебімізде акт залы, кітапхана, спорт зал, асхана, айди сыныбы, пәндік кабинеттер бар. Болашақта бала саны көбейіп, білім сапасы бұдан әрі жақсарат деген сенімдеміз. Ауылда бала санының көбейіп, мектепке сұраныс артқан жармаудандық білім бөлімінің мамандары да растады. Бұл мектепке оқушы саны көп. Жылдан жылға артып бара жатыр. Былтыр 82 оқушы, 16-65 болған. Бұл 85 оқушыға жылдан жылға артып бара жатқандықтан орын тапшылығы болды, оқушылар орынан тапшылығы. Соған байланысты салынды. Қазір соңында жақсы, барлық бала сияды. Мектептің құрылысы биыл наурыз айында басталған. Білім санын тұрғызуға облыстық бюджеттен 500 миллион теңге бөлінген. Қазір Жармауданда 38 мектеп бар. Алдағы уақытта Қалбатау ауылында тағы бір мектеп салу жоспарланып отыр. Абай облысынан Азамат Қасым, Медет Өмірханов, Хабар 24. Қазақы ит тұқымының генофонды нашарлап барады. Елдің көп аймағында тазы мен төбеттің жойылу қаупі бар. Оның негізгі себебі генетикалық ғылыми зерттеулердің болмауы, сондай-ақ мемлекеттік қолдаудың жоқтығы. Депутаттар қазақы ит тұқымын сақтау және өсімін молайту мәселелері бойынша заң жобасын әзірлеп те қойған. Алдағы жылы 1,4 миллиард теңге бөлінеді деген үміт бар. Бұйырса, қазақы ит тұқымын зерттейтін ұлттық орталық құрылады. Онда жануардың шығу тегі туралы куәлік, бірыңғай стандарт әзірленеді. Сондай таза тұқымды ит өсірумен айналысатын жеке және заңды тұлғаларға мемлекеттік қолдау көрсетіледі. Өкілетті орган құрылып, құзыреті бекітіледі. Егер тарихқа назар салсаңыздар, кешегі қиын кезеңдерде мынау 37-ші жылдары, 32-ші жылдары бір тазы бір ауылды асыраған оқиғалар аз болмаған. Ауыл шаруашылығында, қой шаруашылығын дамытуда мына қазақы төбеттің пайдасы, өзіндік пайдасы зор болады. Құстың қос қанатындай, домбыраның екі шегіндей қазақ үшін қастерлі қазақтың төбеті мен тазысын дамыту, оны әр қарай оның тектік асылдығын, тектік тазалығын сақтау біз үшін маңызды деп есептеймін. Бұл орталықтың жұмысы 4-ші ұрпаққа шейін таза шығарып, болашақта қазақтың жаңағы қазақи тазы және төбеттер осылай іріктелетін болады. Біздің заңды түрде халықаралық деңгейде осы қазақи тазы мен төбет тіркеу үшін және біздің бренд ретінде болу үшін заңды түрде бұған кинологиялық үлкен бірлестік үлкен жұмыс жасайды. Түркістанда мемлекет және қоғам қайраткері Асанбай Асқаровтың өмірінен сыр шертетін алаш рухты азамат атты кітаптың тұсаукесер рәсімі өтті. Көлемі 16 баспа табақ болатын жинаққа қазақ халқының біртуар перзенті мен қызметтес болғандар, шәкірттері, рухтас інілері, қоғам қайраткерлері мен зиялы қауым өкілдерінің жылы естеліктері топтастырылған. Одан бөлек кеше ғана дүниеден озған белгілі жазушы Мархабат Байғұттың Асқаровтың Ақ қайыңдар атты пьесасы және дара тұлғаның қуғынға ұшырап тарқапаста жатып аяулы жары Фатима Ғалиқызы мен балаларымен және тілеулес жандармен жазысқан хаттар енген. Біздің кешегі тарихтан өткен үлкен тұлғаларымыздың үлгі-өнегесін, істеу жұмыс стильдерін, халыққа қалай қызмет етті, қалай болды дегені бір бағыт жасап,
келешекте. Бұның өзім бір басқару жүйесі ретінде келешек ұрпақтарымыздың бойына бере отырып, біз кім біз деген сұрақтарына жауап алатын үлкен осы бағыт деп ойлаймыз. Оның қасиетін, қадірін, еңбекке деген, халқына деген, мемлекетіне деген іс тіршілігінің бәрі айтылады. Әзірге айтарымыз осы, лайым жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.